Кеш яхшы болсын, байлы қараушылар, кеш яхшы болсын, ямағат, эфирді үкіметлік телерадиокомпаниядың ноғай бөлігі. Бүгінгі беруде сізді қызықлы хабарлар, елғыслар, білдірулер, бұрынғы айту тақпақлары, ноғай тартулары, эмгерлер сақлайдылар. Сонымен басылаймыз. Неше бір еллардан бері біздің республикамызға тыс құралардай шайтаған бауырдасылар түрлі сылтаулармен келе тұрадылар. Сонда елғыслардың бір сақында біздің беруімізде. Түрлі себеплерден, қауғалардан, политикалық язалаулардан қорынып, дүниядың мүйісілеріне шашыраған ноғайлар 21-ші өмірде бір-бірін іздеп тауып қатынасы басылғандар. Тауды өскен баладың екі көзі таста дегендей қасиетті яшаса да, ноғай инсан ауыздан ауызға, құлақтан құлаққа, ата юрты ақында, ері еннет, суы сервет ерлері ақында, атадан балаға хабарлар айтып, есте сақлаған. Енген Демирок сол неше бір өмірлер артта Керу Кавказдан көшіп кеткен мағажирлердің тудығы болады. Бүгінгі күнде ол Анкарада тыс қыралардың тілерін беретаған оқытушы болып істейді. Көп еллардың бойында енген ата юртын жоқламаға мұрат салатаған еді. Міне биыл сыйлы Құрман байрамға ол ноғай бауырдасларға қонақ болды. Мен бірінші кез келе жатырмын ата юрт ноғай елге. Рахметли Рамазан Керейтов ағамыз кешкенде Эмер Ахаймен Азнавур Керейтов Түркиеге келген еді. Онларды шақырған едік біз футболистлерге, онларға турнуве ішін. Онлар келгенде біз конушқан едік, сөйлеген едік. Мен еш бармадым Атайұртқа, мұрадым бар. Мен келмек тілеймен о ерде келіп, Құрбанға келіп, ноғай халқыммен бірге болып, Құрбан байрамыны бірге яшамак керек деп ойланған едім. Аллаға шүкір мұрадым қабыл болды, Алла тілеімді қабыл етті. Мен сізге бұ ерден Алмания, Холланда, Данмарка, Исвеч, Норвеж, Түркия, Данимаркады айттым. Бұ ноғайлардың барысынден көп үлкен ыссы селамлар әкелдім. Түм ноғайларымыздың Рамазан байрам қабыл болсын иншалла. Алманияда, Холландада, мен айтқанда дернекте мен Атайыртқа барасым бар Құрбанға деп. О ерде организацион ясадық ве Арсанбек Сұтанбақау да маға көмек етті ағамыз. Avrupa'daki, Europa'daki derneklerimiz, Türkiye'de yaşayan Nogaylarımız köp süyündüler. Biz Nogay halkımızga kurbanlarımızdı verik. Sen aket bizge elçi bol deyip maga kulluk verdiler. Men köp süyündüm bu yerge kelgenim için. Bu yerden tüm Nogay halkımga selam aytaman. Bizim avullarda adetlerimiz saklaymız biz, tilimizi saklaymız. Ülken kalalarda yaşayan yaslarda onlar da tildi mutadılar, kulturdu adetti mutadılar. Biz bunun için kültür derneğimen hem de yaslarda birge akilik dep yastık derneği kurduk. Bu yastık derneği, kültür derneği pek maşallah pek aruş alışadılar. Kulturdu, tildi, tarihti mutbabak için, saklamak için, onları yaslarga üretmek için çalışamız. Allah'a şükür pek aru kulluklar işleyimiz. Bizge o cihazlarga pek yaraydı. Biz futbol turnuvaya yasadık. Futbol turnuvaya yasaganda 18 tane futbol komandası oldu. Var takımda 12 tane yas var idi. Ondan sonra onlarga karama geldiler. Her pazar 300-400 adem Nogay birge geledi. Bu yerde birbirini tanımayan Nogaylar tanıstılar. Katlastılar, birge boldular. Bu bizge pek yaradı. Nogay yaslarımız şimdi soraydılar, biz kayerden kelgenimiz, Atayurtumuz Kafkasya, Karaçay, Çerkezya, Dağıstan, Terekli, Mektep. Biz futbol kumandalarımızga Nogayel'deki atlardı verdik. Kumandalar Edigehan, Terekli, Mektep, Kuban, bulay atlar veremiz. Bunlar bekkeraydı. Bulay biz tarihte yaslarımızga üretemiz. Türkiye'den Nogaylardan 1960'lı yıllarda Avrupa'ya kulluk işlemeye ketken köşken Nogaylarımız var. Onlardan onlar Türkiye'de Nogay bolganını bitmaydılar. Avullarda üyeleri var. Kalalarda üyeleri var. Türkiye'de her yazda kelediler. Tatilge kelediler. Türkiye'ye kelediler. Avullarına üy saladılar, yasaydılar. Onlar hiç bitmaydılar. Biz de Türkiye'de yaşayan Nogaylar, Avrupa'da yaşayan Nogaylar, biz baramız onlar bizge kelediler. Bizim muradımız da
Атайуртка болган ногайларымыз бен, Түркияде яшайтан ногайларымыздын даха көп кетип келмеси керек. Бір-бірінің танымасы керек, қаттаспасы керек, бірге болмасы ешін. Бұның ішінде бізде бірінші проблем, виза проблемы бар. Русия бізден визе тілайды. Ал иншаллах визе проблемы болмаса, бізім яслар да бұрая келмеді көп сүйеділер, тілейділер. Сенеге иншаллах, бұрттағы сенеге даха көп адем келік біз бұ ерге құрбанға. Бұ ерге бір адем келгенде, мен келгенде ма яслар айтадылар, мен де кетпек істейм, мен көлімден кешеді, мұрадым барды. Мен дедім, мен ашы бұрттағы ел бірге болдырмыз, бәрабер кетерміз деп айтамын. Иншаллах бұ бірлік, бәрабірлік даха күшті болуяқ. Ногай елде яшаған ногайларымыздан, Түркиядегі яшайтан ногайларымыздан бірліктеліміз бір күшлі болсын иншаллах. Бұғын енгенді қонағы тұвалған Азнаур Керейтов пан, олар неші бір ел артта сыйлы алимымыз Рамазан Керейтовтың естелігіне аталған футболдан турнирде танысқан еділер. Сонан бері олардың қатнасулары беркіп, достық байланысыларға айланды. Анкарадан шақыру келген еді. Ясау қадын, біз атаңыздың атыман турнир ұзарғымыз келеді. Сіз келсеңіз арты ару ойлағы еді деп. Турнир футболдан. Көп ойланмай, Энвер ағамызбен, Юрий Баубековичпен бардық. Бек разымыз, бек ару оды, бек сыйладылар бізді. Қонақ үйгеде көрсетіп, өзлерін қайтып, ілсіп, Ясауға қайтып тұратанларын көрсеткенлері. Біз келгенде, бізді саулай болған ноғай ауларда қыдырттылар. Бек разымыз, ар ауылдың барта иконлері алымызға шығып, сыйлап, ауылды көрсетіп, қайды үйлер бар екен, қайды меж салатанларын көрсетті, күтірі әлемет болды. 40 үйдің ауылында ең икон мештіп асан алады. Созатты көргенде біз сейірсіндік ноғайларда қайды күш бар екен, өзің дінін сақлайтанына. Сол бірінші күн саулай ауыларды қыдырған үшін барды, екінші күн турнирді ұзарды. Турнирге Ясауға кішкі балалардан келіп, иконлерге, иконлер айтатаным, аталар, аналары яны ауырып қайтып ойнатанына. Со ойынларды ұзардылар. Бізді бек разымыз, со атамыздың атыман барты сөйтіп турнирді ұзқырғаныларына. Ноғай тарихын, ноғай ойынларын, нелерін сақлап, кішкі Ясауға көрсетіп, шалыс атанларын көрсетілер бізге, сау осынлар. Со заманда біз, қаудырған заманда бір кеше, енгенде қабарласқан заманда ойты Азнаур менде бір мұратым бар деді. Ата юртқа барып келсем екен деді. Мен айтым, иншалла болыр, мұратыңа етер. Біз сенде барсынды сақлаймыз. Ар заманда келсен разы боламыз, сүйінеміз дедім. Со бұлтыр сүйтіп болды, пандемия мен барта көп зат бұзылды, көп планлар бұзылды. Алла шүкір, айылда барта мұратына етті, енген біз сүйіндік, келетанына айтқанда бек сүйіндік. Бізім бұйерден көшкенімізде бізге аталарымыз айттылар, біз Бестау'дан келдік деп білеміз біз. Анкара Бестау'дан келдік, біз Түркияге Бестау'дан көшкенімізді. Бізім қаламыз Конья'да Кулу районында Көстенгіл ауыл аты бенім. Мен Анкара қалада оқытушыман, ингіліс тілі оқытушыман, әнді мектепті администр болып құлық ішлеймен. Менім айелім де оқытушы, екі тәне балам бар, бір 14 ясында бір ұлым бар, 9 ясында бір қызым бар. Менім 9 ясында қызым көп сүйеді, о ноғай ерлар ерлайды. Көп сүйеді, оны иншалла бұрттағы келгенде оны да әкелік бен иншалла. Шынларды біледілер, ама бізім қарттарымыз шымды өлгенде тарихте кетеді. О қарттар бізге
yaslarga üretip ketse bu tarih kalıya saklayak biz onu. Benim anamdın anası 105 yaşında öldü. 105 yaşında ölgende 1910 tuğgan. 1910'da tuğgan. O kok bile tanıdı. Şınlardı. Barisinde bile tanıdı. Ama o ketkende o tarihte ketti. Biz bu yerde şimdi yazamız, kitap yazamız. Nogay yayın evi de kitap basma yerimiz var. Nogayşa bu yerdeki kitaplardan Türkçe'ye koşuremiz. Rusya'dan Türkçe'ye koşuremiz. Türkiye'de beremiz bari nogaylarımızga. Okusunlar tarihlerinde bilsinler de. Cemil Sütbaş bizim derneğimizin, kültür derneğimizin başı o atasözü terbiyanı dep bir kitapta koşurdu. Endi şu an kulluk çalışkan koşurtan kitapları var. Muharrem Yılmaz o da koşurdu bu yerden kitaplar. Biz bu kadar başladık. Bu yerdeki bolgan kitaplardı inşallah barisinde Türkçe'ye koşuruyek biz. Bu yılgı Kurman Bayramı'na Engin Ankara'dan Koban yerine ikon tapşıruman geldi. Tız kırallardan yaşaytağın bağırdaslar Koban noğaylarga de kırmanlıkka 100 koyu vergenler. Yaslar olardı bar ve noğaya olarga löstürüp amanatta toltırdılar. Elhamdülillah Allah'a maktavlarımız, Allah'a şükürlerimiz. Hak turasız. Bugün ikon bayram kün bayram bar Müslümanlığa yer üstünde öyle ikon bayram kün. Her hayalge Allah'u subhanahu wa ta'ala her hayalge sözü kırmanlıklardan bereket, nasip, tınışlık. Arı berk iman kırgısın yalasın. Tura aytasın Allah'a şükür bizge konaklarımız yıl sayın da geledi. O yıl tu. 4-5 yıl boyunca Allah'a şükür kelip kurmanlıklar etedi. Bir o zaman yıllarda mal, ikon mallar soyuğun zamanlarımızda bozdu. Ondan son koylar jeyip soyuğun zamanlarımızda bolgan. Bu yılda Allah'a şükür kardeşlerimiz kelgenler bizim Nuvay Bayda Centerimiz konakka şakırıp onlar arasında arı gün dostluk, kardeşlik barazı. Tiz karalda bolsalar da bir bismin kardeşlikka, birlikke şalısıkan hareket çeken kündörü bar. Kimi kayda bolsa da Allah-u Teala onların niyetlerini, onların ibergen kurmanlıklarını kabul etsin Allah'a şükür inşallah. Bizge ibergenler, bugün de kündü Germaniyadan ibergenler, Gollandiyadan ibergenler, Norvegiyadan, Швециядан, Даниядан, түрк қардашты, түркті яшағын оғыларымыз солар, жиылсып-жиылсып, мұна қардашлық арасында Құр'анда Аллаһ субхана ва тағала айтқан ері бар. Қардашлыққа ұсланыңыз деген. Амалсыздан ауылғы сәнелерді таралып кеткендер халқымыз жазық сәні бүгінде күнде ақтын танысып, достасып, берекетті яшағысы келеді яла. Аллаһ олардың мұрасын қабыл етсін яла. Аллаһтан не тілегім яла? Тыныштық. Үйкөндеріміз болып, Аллах үйкөндеріміздердің сыйлары болып, орында кішкелеріне ару тәрбие беріп, тәрбиесінде соларды тіліне сақлап, дінге шақырып, тілге сақлама еріне шақырып, ішінде көрген көргенде дос көріп, қардаш көріп, жүргенде Аллах насып берсін яла. Қыралымызға Аллах тыныштық берсін, дүниеде Аллах тыныштық берсін, тыныштық болса, әрекет шегіп, бір-бірімізді табамыз. Бүгін де күн, әлхамдулла, қайды ару затты ол. Қардашларымыз мен Аллах айтса сөйле, ауыл-ауылға үйрейік біз, қойларын кесейік біз. Ана құрманлығы әді еберген адамлардың атларын айты, бисмилла, Аллаху ба деп кесіп, қарды шашақ біз халыққа. Хар кірген әйелге ела, берекет нәсіп көрсін ела. Халқымыз Аллах тыныштық берсін. Сізден де Аллах разы болсын, назатты білдірмеге шалысқан, әлбетте біз хар қаралыға халқымыздың кәрәлі Ama da sizin arkanızdan Allah aysa, onlarga da bir süyünüş nasip kirir. Onlar da süyünüsünler Allah aysa. Engin'nin ata babalarından kalgan bildirulerine kore, onlar Beştau yerlerinden koşup ketkenler. Kümüde, awelde 40 awıl ornaskan bolgan, ene sol yerlerden koşken deyiler yasi ikonler. Elbette Engin bu yerlerde yoklamay bolmadı. Üç günün boyunda Türkten kelgen Engin Demirok, ata yurtun yoklap, ademlermen tanısıp, meşlerge barıp, kavırlarda dua okup, artına qaytı. Engisi, yanı yoldaslar, manayqaslar, köpke sözlağına bir öde şeklenmeydi. Müzik
Бали олдасылар сөйлеп болса, халқ айту ақиқат деген рубрикамыз соң студияға қайтармыз. Халқ айтуы ақиқат. Адем сөзі тас ярар, тас ярмаса бас ярар. Словом можно камень расколоть, словом можно и убить. Бауры бірдің ниеті бір, у родных по крови и стремления одинаковы. Бақтысы тайған адемнің түйесінінде ит қавар. Когда удача изменяет, даже сидящего на верблюде собака кусает. Биылғы яз тағы да бір керек көп еллық сұрауларды ашықлады. Неше бір елден бері бізім ноғай ауларда судың сұрауы өткір болып тұрады. Өткір сұраулар емолардың шешілу ақында манелік кеңесу деген рубрикамызда. Биыл көтереді міне екі емадың бойында икон сұраулар тудылар. Суымын судың еқылығыман байланысты не зат болды да Динара? Міне өзің айтсаған кен затпан қайды қиындықларман сіз соғылдыңызды? Міне сіз айтқандай көптен бертілі тоқтамыса ол қиланады, сусыз. Неге десен, біз Хабез ауылынан су келеді, бізге 20 елден артық трубаларымызды шерген деп нелеріміз бар еді. Сондан себеп қақтылар әзірлеп, міне бұйыл ұжы трубаларды салынып басланды. Аманда екі емадың еқылығыны Кошқабыл ауылында құлықлар әтілген заматында групповой водопроводты сындырғанлар, білмей сындырғанлар, сондан бертілі суымыз суға ағып тұрған. Аманда о болмаса да бізде судың еқылығы бірінші елту, екі емату, онадан да көп. Икон халқы ауылының ағай районының ең икон ауыл деп саналады. Сондан себеп өзімізге, өзіміздің водокачкамызды салмай, нас орау шешілмес деп ойланаман мен өзіміше. Неге десең, ауылымыз өседі. Хабезден бізге кекешкім трубалар, о трубаларда уже шірген деп айтпа болақ. Сондан себеп біз икон ауылға өзіміздің водокачкамыз болса, трубаларымызда ауыстырылса, сұзаматына сұрау шешілер деп ойланамын мен өзімше. Динара, міне былтырларда біз сол сұрауды көтергенік, біз ауылда насос станция салынып басланатыр деген сұраулар болдылар. Қайды әлдеді, қаяқшан салынып басланма керекті, қайтып барады құлықлар, не зат етпеген те қалғанды? Мен сен біраз түзеткім келеді, нау насос станциясы, нау заманлы станция болып, құры язға. Яздың алтай құлғы түптан станция болақ, неге десе со етпейтан давлениемізді со станциядан подкачиват етіп ауылымызға бергенде етветік боламыз. Сөйлігі күнде бір километрден артық онда труба тартылған ұжы насосный станция, подкачивачи насосный станция болақ ерімізде. Ері аформляция етілген, мүні сөйлігі күнде свет тартылып басланмаға керек, светтің көтерзатларды алынған. Столбалары да, нелері де, теллері де, міне соны бүгін салып басламаға керекілер ұжы, яслар. Өзіветтен, Хабеске водоканал веттен насосларда алынған, кальцоларда нерде, салой материал көтірісті бар. Аманда міне күн бермейтан еді құлғытпеге су көтерілді судың яғасында насос станциямыз болақ. Сонан себеп құлыпқылар міне язға ішкім құтыла алмадық соқылықларды. Кенеде о заманлы деп айтамыз, аманда біз ауылымызға өзіміздің икон водокачкамыз керек, өзінің резервуарымен, өзінің тазалантан сооружениелерімен, как положено, неге десе айтқанындай ауылымыз бек икон, ем өсе береді. Тек былтыр біздің район Тоқтамыс ауылынан 100-ден артық ер берді үшінші балаға, орда келік елда үй салып бастасалар, көп адамдар біздің ауылда болақ деп білеміз, көп адам, көп бала туяқ, көп қосыляқ ауылымыз әше, ауылымыз бек өсек. Қашан қайтып етпейректер соқылықты іс орнынан қозғалсын деп. Нау сен айтқандай бір күн екі күн ту еллап ятадан сұрау, өзінің шешілуін сақлайтан сұрау, адамларға не зат етпей керекті. Қайдам белкім қосылысып язва керек бор, бір икон проектке, федеральный проектке кірмей керек бор, не десең, сен де ауылдасыңсың, мен де сол ауылда яшаймыз, көтерімізді білеміз, сусыз жоқ яшау. Еліншік судың ең таза судың яғасында яшап, адамдар қиналатын ол бек ауыр қиынлы зат болады. Қайтып шешпей керек сұрау, қайтып шешпеге ойланасызды бұл сұрауды? Бұл нәтілетен құлықлар, ауыстырылатан трубаларымыз 7 километрден артық труба ауыстырылақ, Ленина мәнна бережінайда полностью.
Сонаға етікшін бізге 4 жыл керекті. Неге десе, қақтылары әзірленмей керек, проект етіледі, онан сон экспертиза проходит етеміз. Онан сон түрлі-түрлі федеральный программаларға кірлемеге кірлейміз. Көп ерде келіспейді, көп ерде қақтыларымыз келіспейді. Сонуман, мне нашу рауманда біз районға шыққамыз. Неге десе, Ноғай районымызда юрегі ауырыйды ауылымызға, бірге со сорауды көтереміз. Чистая вода деген федеральный программа бар. Мне сөйлі заманда, поселок Эркетшахарда, өзін водонасосный станция салынятыр. Сонды резервуарлар ман, очистной сооружениелер мен ермен бірге салынып басланған. Со чистая вода дегенге кірсек, өзіміздің ару водокачкамыз болып, өзіміздің ару трубаларымыз болса, бізде су болыр деп ойланамын. Сонадан себеп, мен районман бірге сөйлесіп, қағытларды әзірлеп басламаға кәрлікпіз. Мына жылдарда со программаға кірейік үшін. Динара сөйлеу заманда Ленин атлы орамында міне бас орамымызда икон құлықлар барады, дүдіктер ауыстырлақлар, олар ятадылар, қазу құлықлар барадылар. Не зат береді біздің міне ауылға со дүдіктердің ауыстырылуы? Ленинан урамда баратан кулуклар, программа комплексного развития сельских территорий ден программа Мамбарада. О, бізге зат перекті. Трубалар пластиковый трубаға ауыстырылады сөйлі. Диаметр, трубадың диаметрі 300-ка. Икон, диаметр икон, значит, проходимости да, икон бұлақ. Трубаға давление берген сайын, трубаларымыз парифлер болақту, трубаларымыз сай болып қаляқлар. Берек орамларға да су бермей болақ, проходимости икон болын сайын, давление көп переклерді. Сонадан себеп икон неміз шешлік, сорауымыз шешлік. Неге десе, мүні сөйлі тұратан трубаларымыз шірген. 79-й илдан бертілі со трубалар тұрады, ремонт ет алмайдылар. Париф болған сайын ашадылар да явадылар, неге десен, трубаларымыз бек шірген. Сонадан себеп давление де бере алмайдылар бізге. Со трубаларды ауыстырсақ, бізге Хабеский водоканал давление беріп, ауылымыз суға толақ деп білеміз. Сорауымыз, судың сорауымына дүдіктердің ауыстырылуымын шешілмей болам. Не десең, мен білемін, Хабеский водоканалда бізге суды толсыншы, керегісінші аша алмайды. Неге десең, бүгінге дейін біздің дүдіктеріміз нелерді көтер алға жоқлар. Көтер алмайдылар, аша трубаларымыз көтер алмайдылар. Неге десең, бек шірік соншын. Сөйлі бір шіде айта алмаймын, неге десе салынғаннан сон, уже көтерезатта етілініп құтылғаннан сон, қажды орам, арбір орамда өзінің задвишкалары болақ. Бір орамда ремонт етік үшін құрсы орамды явияқпыз. Алдыңғыдай салой ауылда суд тоқтатып, бір орамда ремонт етілікті ендіксі. Мұна трубалар сондай сорау чешіклер. Аманда айта алмаймын сөйлі, со трубаларды салғаннан бізде көтер ауылымызда су болақ деп. Неге десе айтқанындай, озғанындай, водокачкасыз көтере судын сорауы саулай шешілмес деп ойланаман. А мне бүгінгі қылықларына дүдіктердің ауыстырылуы қай заманға шейін бар ма ойланасызды? Қай заман құтылма ойланасызды? Елдің соңғышына шықым уже саулай ауыстырылып, орамлардың задвишкалары да, гидрантлары да көтере затта подключаться етіп, уже судге бермей керекілер 31 декабрьдің айылдың. Сенеміз, Динара, сұрау аз болса да шешілік бор деп. Тағы бір сұрау мұне бұлтырлады сенмен расқанымызда, икон халқы ауылында икон парк салыняқ деген, сен бізге оның нелерінде көрсетін, проектінде көрсетін, етілік затыларды белгіледің. Бүгінгі күнде қадей әлде еді, не затылар етілінеді, соқылықлар, баряқлар менталды сақлама ойлақ бізді. Әші бізде мұне Найылда июнь айында басладық құлықларды. Біз программа «Городская среда», городская комфортная средаға кіргеміз. Парк депті айтамыз, сквер депті айтамыз, неге десе ауылдың ортасында, тұра памятнигіміздің артындан, фаптыняны эко орамынан да шығып, ярасығыт аллея не болма етпе кәрлейміз. Бүгінгінде өзі плиткасының несін төсенілер, фонтан сама кәрлейлер, мүнсе фонтан құлықлар барады. Площадкасында несте көтерезаты алынған, әзір 1 сентябрге ала қайтса, со паркты ашырымыз деп ойланамыз. Паркты тегіреклерді болақ, әзеленениемізді болақ, көгіленденеді болақ ала қайтса көтерезаты. 3 миллион 600 ақша шығарылған мына паркымызге. Онда ограждениесі де бар, плитка төселінген, фонтан, детский площадка, отырғышлар, фонарлар салыняқ.
ярасық өзімізше балалар ойнамаға, мамалар манерімен кеште қыдырғандай неткендей бір ярасық еріміз болыр деп ойланамыз ауылдың ортасында. Бек сүйінеміз сөзатқа кіргенімізге, сөзатты ете айтырғанымызға. Неге десе, көп елден бертілі ауылымыз бек икон, ауылымызда барып бірерде ойнатқандай балаларымызды тінш айтқандай бірерде орында йоғы еді. 2018 елден бертілі бізім ауылда мұны детский площадкалар салынады. Бүгінгінге уже 4 детский площадка салынған. Ауылдасыларымыз бек ярдам етеділер. Бек сүйінеділер, әтлетанға. И со площадка салғаны бір, ор өзлері соны жистырып, шалып, сырлап. Міне, тек түнеуін Құрман байрамда сонда Йоғарветтің яшаушылары икон праздник еттілер. Фейерверк пен сорпа асып нетіп, со детский площадкада кеште балалардың ерді сүйіндіріп, сонды икон праздник еттілер. Сонды адамдар жиылатан, площадкаларымыз көп болсын деп сенеміз, Найылда еткіміз келеді. Аманда Найылда ет алмадық, неге десе көтірі қаруымыз, күшіміз паркке кететір. Биыл тады икон испода олды, ол мне маданият үйіміздің ашылуы, соту ма, ашылды. Соның ақынында айтсан кен, қайғадыр құлықлар етілінген, ең толсынша ол әрекетлеме болу, ирағым затлар барды ішінде, да түрлі нәрселер болғанды. Аше, біздің маданият үйіміз, көтірі, вообще, танып болу ақты сөйлі маданият үйімізді неге десең, бек ярасық болған, бек ярық болған, икон болған іші. Ару музыкальный оборудование берілген, яңғы креслалар. Былтыр өзіміз занавескаларды ертік тіргені, көтір жатыда келістіріп салынған, үш коллектив бізде онда қолғыт еді. Балаларымызды сүйінеді. Ашылуы әнте бұға ең, неге десең, мүрекі қақытларын ер қол басылма керек. Сонадан сын паркпен бірге икон ашылу байрам етпеге кәрлік біз. Аллах айтса. Сау бол, Динара, бүгін келгеніңге, келіп на сұрауларды, өткір сұрауларды көтергеніңге, қайдан оларға жауаптар айтқаныңа не десең, одай көн егітілік, неше бір басшылар ондай сөзге кемеді намайдылар, саға құлығында етімісілер сағынама, міне ярым елдан Аллах айтса, біз рассақ, сен бізге енте егі хабарлар, судың сұрауында, басқа олдың сұрауларын шешілгенінде, сенің сақлаймыз айтқаныңды сақлаймыз. А бізім телеқараушылардың есіне саламын, бұл бізді қонақта икон халық муниципал түзілісінің басшысының орынбасары Динара Байысова. Бәлі, елдастар сөйле болса, ноғай сөзлігі. Ноғай сөзлігі. Тен, дон. Еділ, Волга. Зу, Днепр. Манан, Дунай. Тарку, Днестр. Кобан, Кубань. Елін, туған ерін сүйетіған адемлер бізім арамызда аз туылар. Сондайларың бір сақында бізім кезулі беруімізде. Ноғай ауылардың арбірісінде өзінің әлемет тарихы бар. Айтпағы еркін халық ауылы. Бұрынғы ярасықлы ауыл Ноғай районының ортасында кішке еліншік суының оң яғасында орнасқан. Бұ яшарлық юрт сөлігі орнасқан ерінде Ноғай мырзалары Мансуровтармен құрылған дейділер. Ертеден ол Нижний Мансуровский деген атты ергісті таған болған. Революциядан алдын 1877 жылда мұнда бізім республикада бірінші школа ашылынған. Ауылшыларға өз ауылары айлақ ісі. Мұнан көплеген алимлер, маданият әрекетшілер, спортшылар, түрлі тармақлардың құлықшылары өз атларын айттырған айтулы адамдар шыққанлар. Бүгін өзінің туған ауылы ақынды үкіметтік службасының ветераны Жмағамбет Катаганов хабарлайды. Туған мана ауылда, Алимет ауылда. Ашлық болса да,
Яланшық болса да, біз өстік, школда оқыдық, язып оқып үйрендік. Менің бала заманым қауға еларға түсті. Қауға басланғанда мен 3 жасында балым. Мында аз-аздан білемен немістер кейгенін, румендер көтірі тауқыларды тастайтаған, көтірі затты көрім. О заманда бізім ауылда көттірісі қара кервіштен қамыс бар, яуған, әр үйлер. Кервіштен көтірі жоқ ода. Кішкі-кіші үйлер біз свет еді, радио еді, біз кішкі заманда отын бізде құры қамбақ, тоба. Ең әру отын деп санада таңеді шемішкеді шалса, соның қалған төрі көмірге санада таңеді. Свет болмағаннан соң бізге шырақмай әкеле таңедер. И сөйлеу советтің қасында түкон бар еді. Темірге соқса, біз өзіміздің пасылдан алып, шырақмай әкеліп. Сол шырақмайды шыраққа құйып, мелте салып, школдан келсек, сол шырақтың қасына отырып, уроқтарымыз еді. Бек қиынлы заман еді. Үстімізде киім біреу өттірік. Ямау, ямадың үстінде еді. Но оқымаға, шалыспаға, атамызға, анамызға ярдам етпей бек шалыса таңек. Олардың айтқан сөздерін біз ерге түсірмей таңек. Айтты ма? Бізге біз. Олар қайтып қиналған таңек көрсек, бізді сөйтіп шалыса таңек нелер. Школға орсақ та алыса таңек. Бізім уже 5-ші, 6-ші қаста біз су бұзласа ағашықтан отын әкеле таңек. Яз болса, уже 6-шы, 7-шы класта шалвал әкеле таңек, отын әкеле таңек. Біз ауларды егіп, алдын сахарны еғоды мында, сахарны еғоды. Сонда колхоздың нелері, нәртік жиылмай, ана нелері, қалатан түрлері. Біз қыста, каникулда, біз ауларға шана егіп, сонда нәртікті қалар таңек. Сол 10 күн ішінде қап-қара болып күйетен әрлеріміз ярлады. Но сүйтіп сүйетен әкі яшауды. Несен ол бір нәрті құтасақ, біз ауыл әретен әкі түскен заманды. Бір күнді әрінге еқпіз, бір күнді отырға еқпіз. Сол әнсі, бұғын кен заманды бізім бірінші болып институ құтылған әдемлер бір-екі әдем еді бізде. Ол ана Керейті Паризат, ол Байыса Мерхан, ол Каракаев сөйін. Олар үші болатын, біз институт оқытан еғады. И ақырын-ақырын адемдер аяқсын көтірді. Сөйтіп біз ауылды сүйетін, мына ауылда әлемет адемдер бар. Өзкөн, білеймен, музейге де барып қарадым, көрдім Саңырбаевты да, Ахловты да көрдім. Сонда екі адемдер болған заманда. Но заман-заманда оларды қырқып, жоғалтып бастағандар репрессияны. Біздің халқымыз 70-ші, 60-ші, 70-ші жылда көтерілді. Мен ауылды бек сағынып тұратаным, Германияда служить еткен заманында. На ауылдан ярасықлы ауыл маға бірі үшті еқ. Халқымыңа бізім адемлерімізге ден саулықты, насипті сағынамын. We'll be right back.
Яңларда республиканың орталығында балалар үшін езатаған шайыр Аскербек Киреевтің естелігіне мемориал тақтасы ашылды. Бұ Әлемет Адемнің яшау елі ақында алдыдағы беруде береміз. Әлгі заманның талапларына, МТУ-ларына да қарамай Аскербек суын ұлы Киреевтің естелігіне деп мемориал тақтадың ашылуына аталған аммаламаға көплеген адемлер, маданият, адабиат құлықшылары, журналистлер, политикалық ямағатшылық әрекетшілер, МГУ-қылар ұйылған еділер. Іс-әрекетін «Ленин Йолы» газетасында басылаған Аскербек Киреевтің яшауы арбатында журналистикамен, шайырлықпен, редакторлық іспен байланысылы болып келді. Россия Федерациясының маданиятының сыйлы құлықшысы, республиканың ат қазанған журналисті, сый белгісі орденнің, іс ветераны медалдің иесі, яратушылық яшауы бойынша сансыз грамоталармен мүсіреу хатлармен белгіленген. Еміне атақлы шайырымыздың ноғай тілінде балалар шайырлығының негізін салушы Аскербек Киреевтің естелігіне деп қала думасының бұйрығымен мемориал тақтасын ашылу уақытында тоқта салынды. Бұн иылғандар оның үлкен жүрегі халқына сүйу уақытында айттылар. Его образ сегодня ассоциируется с огромной добротой, порядочностью, человечностью, которая, и самое главное, это был высокообразованный человек и вот неуемная, огромная любовь к людям. Бүгінгі күнде Ноғай Даусы газетасында көрнекле журналистлер істейдер. Заманында ел көрсеткен, үйреткен, сұлыппан бөлісіп білген Аскербек Киреев ақында енді елі ескерулер қалғанлар. Аскербек Суынович Киреевтің Ноғай журналистика қосымы бегекон. Құры Ноғай журналистика туы ол саулай, міне біздің Қарашай Шеркеш республикада халқылардың журналистикасына деп айтпа болақпыз. Ем құры журналистика туы поэзиясында да, перевод затларманда ол бек қызықсынған, көп затлар еткен, онында да бегекон оның қосымы. Біздің ямағатшылық құлықта да, Ноғай халқының ямағатшылық құлықта да бегекон қосымы. Біз Аскербек Суыныш Киреевтің құлық еткен адемлер, оны еште бірде мітяқтымыз, оның насихатлары, оның ол бізді үйреткен затлар, міне сөйлеуге дейін есімізде, біз бір күнде кетпейді, біз оны есімізге алмай. Бүгінгі күнде Аскербек Киреевті юық дос деп санайтағаннар аз туылар. Қол созып білген, алал, үйкен жүректі адем сенім болғандай дос болып та білген. Ол маған ең алал жолдасым, досым, қардашым, үйкен қардашым деп мен оны санаймын. Неге десең, ол біз бір ясылымыз, бір елде туғамыз. Ол февральде туған, мен июньде туған. Сол үшін үйкен қардашым. Но оның ойы, оның ақылы, оның әдемілігі, оның алалығы күтіп айтып болақты, сонда әру әдемі еді. Бүгін бір яғни біраз әру озаты әңмеріпті, но біраз қиын есімізге түсіп, үйреуіміз біраз қиланады. Сол әдем 50 елден артық бірге Янымыз бен, қанымыз бен бірге отырып, сөйліп, өскіміз, бірге құлық өткеміз. Мен тілеймен Алладан, со ана дүниеде не зат бар болса, со Аскербек Суыныш-ке бер болсын. Енетін еті қапысы ашылсын. Ол өзінің книгесінде жазған еді. Тасты ярып, тауды тескен шоқырақ, күмісленіп, таза болып аққандай. Ақса екен, жерім менім заңырап, жүректерді есір етіп алғандай. Бауылдалған даңыларым жылтырап, беженлерге толып асылық аққандай. Ақса екен менім жерім заңырап, жүректерге сіңіп өмір қалғандай. Сонда ятлауларды жазып, бүгін созатлар болатыр. Аскербек менім ауылдасым. Біз онымен бір еш құлға барғанымыз. Өменнен бір елға, бір класқа юғар оқитан еді, шерифе де олды. Әмен онардан төмен класты оқитаным. Ақ, бек айтылған оқуш еді. Мында педучилищеге де бірге түскіміз. Бірге оқығамыз, бірге оқытушылар болып құтылғамыз. Ол кетті Таджикистанға, мен кеттім Чешняға. Сөйтіп қайтарқады елімыз, сосы редакцияда әйқасты. Мен Чешнеден кейін зөмінді,
мені шақырдылар газетті құлыққа. Сөздің бірінші еуластырушым, әлбетті, әскерби болды, үйретті. Язып басланым, әркеліп, оға әркеліп, ятлаулар язып басладым. Жиендарым, осын жиеншердарым яшауларынан алынан хабарларды язып басланды әскерби сөйін чөлді. Бегару ятлаулар, балалар сүйіп оқиық, балалар түйкөнлерді. Тек тамары әсіңді тұт, сен болған затты яз. Болған затты яз, яныңнан шығарма. Болған затты язсын, оқушылар инан яқса, сүйіп оқиықлар. Әскерби Киреев өзінен соң үйкін асабалық қалдырған, оның балаларға язылған телеграмма, күпелек, шеңілшек, көгіршін, тұлпар, поезд, Карина деген шайырлық ентіқлары балалардың ем үйкін адемлердің сүйер кітаплары боладылар. Яшауда да бе көрімлі адем болған, игі адем болған, икрамлы, оны оға қарапты көпі адемлер өздерін сөтпе шалысқанлар, бөтінде яс адемлер. А язған затларын айтпаймын, оның кітаплары бар ерде де оқылады. Нелерге, учебниклерге кіреді, школларда оқылады. Аты бірден мұтлақ ту. Деп мінді деветлі тағында бек игі зат, керек зат. Ендігі міне біздің домпечатқа креатор салар, адамдар көріклер. Бізім адабиат та сыйлана тағын, халқы да сыйлай тағынларын. Бізден де соң Язатанлар келіклер, олар да мұны өзірін нетпеге, тәрбияламаға, үйретпегі адем бар оларда. Мұны қарамаға олақлар, сұқланмаға олақлар, сол зат Юрайман көтіресіне де. Әскербек Киреевтің аты тек язушылық туыл көшіруші іспенде байланысылы, оның орыс, әм көплеген түрк тілдерінен көшірген шығармаларын оқушылар сүйіп оқиыдылар. Әскербек Киреевіле мен ірте шоқайла болғанбыз. Достар, ол құрын оғайны адамы түлді, ол дүнияны адамыды. Аны Алла ұлы жүрегі болған әскербейді. Әскербей біле біз шығармашылық шоқлықны көп жылан жүрітіп тұрғанбыз. Ол мені назмыларымы ятлавла дейлі, Ноғайчаға көшіріп, мен аны назмыларын Қарачайчаға көшіріп, китаплаға қошқанма. Жыр китап бірінші Ноғайда, әмді Қарачайда Сабилеге аталған бірінші жыр китапны көчірген да ол болғанды жарымын Әскерби Сүйінович. Қалай тайым сізге келсем, Аллай халал еді, назмыларымы пүсір өсіз етмей еді. Хаманда Ноғайда ұсыда шығарып тұрған назмыларымы. Бек аламат адам, мен де қолымнан келгенше аны назмыларын Беляуларын Қарачай тілге көшіріп, кітапларыма қошқанма. Катябла да, үйбичесібіле да бек егечімче көреме татақ бұз, үйлерінде де болғанма. Әскербич адам жоқты дерге болуқты. Халал, ақылы, бұлай келсең де бетіне нүр ұрған. Білмейме, қарнашым, қарнашым. Аны милетлігі жоқты, Ноғай дерге болмайды әскербиге. Әскербей, Черкес та әскербей, Абаза да, Қарачай да, Орыс та, Орман да әскербейіне алла жүрегі бар еді. Біз анынша жашай білмейміз әскербейше. Әскербей Киреев Ноғай тілінде балалар шайырлығының негізін салушы, яшауының бас құлығы өтіп Ноғай тілінде шығатаған Мәметеке журналын шығарып баслаған санаған. Оның кар етіп баспаланып баслаған журналы бүгінде кішке оқушыларды сендіреді. 10 жыл кетті, Әскербей Сүйінович біздің арамыздан кеткелі. Аллах енетлетсін, барған дүниесі ярық болсын. Әйеліне, сауларға, бәрі қарташ қауымына Аллах ұзақ өмір берсін, саулық берсін. Кенем өзінде де қайғадыр елілер, қайғадыр өмірлер кетсе де, біздің жүрегімізді Әскербей Сүйіновичтің аты яшақ, яшаған, ем яшақ. Оның көплеген жазған ятаулары қанатлы ерлерге айланғандар бүгінде. Ол 20-дан артық балаларға деп кітап жазған. Ем міне Мәметеке журналымызды сау болсын Ноғай балаларына тілді үйрету себептен етті. Сомыратпан міне бүгінде сол құлықты бартырып тұрмыз. Алла қайтса енді де алдыда бек икон құлықтарымыз бар. Әскербей Сүйіновичтің атын өмірлендірмегі Дагестан Республикасында да неге десе совет елдарында ол Тарумов районының Новодмитриевка деген ауылында мектепте құлық өткен бастаңғыш класстардың мектеп оқытушысы болып. Оныман да мектеп башысыма да сөйлеп кегенік, көп болмай. Аллах айтса, егер
биыл амалымыз болса, күз айларында оняқта да нады тақта ашпа марат етеміз. Ескеру митинга айлақта бекел алды озды. Адабиат сақаманымыздың ақында барыс де көп елі сөздер айттылар. Тақта дашқаннан соң, оның түвіне бар елғандар шешеке байламларын салдылар. Сауыла яшығын әскерби язық, сол құлықып бағыслаған еді, бағыслаған еді. Он бас деген мұрады, бас деген несі, кәрі балалар еді, құр балалар үшін яшайтан еді. Балалардың несі, сөзі балалардың ойының несі Сауыла яшығында сойды, бек балалар сүйетан еді. Яшығында 50 ел яшадық, татып яшағымыз. Балаларды оны тыңлап, балалардың айтқан етіп, сөйтіп яшады яздық. Сауыла яшауын ғазетті бағысылады. Батыр өлсе де аты қалады. Атың халқы арасында айтылады. Сыйлы әскербей ағай. Алимат Матакаева, Мухаммед Ашыбоков. Соң хабарлар. Беруімізді бардырамыз, бәлі елдасылар, бұғын өнершілік дүниясында деген рубрикамызды біз қолшы Фатима Бабайназарова мен елғысымызды береміз. Фатима, сау болыңыз бұғымызге келгеніңізге. Мұнар ярасықы ерде біз өзіміздің хабарласуымызды сізбен бұғын бардырмаған бірат саламыз. Емелветте біздің телеқараушыларымызға қызықы болар сіздің яшау елыңыз. Сіз өзіңізді бірінші кере қолыңызды қолыңызға ұстап тартқан заманларыңыз есіңізде ме, сол заманларды еске алсаңыз екен? Мен кішкентайымнан бір 4 жасымдаймын ойнап басылған заманда. Мені мәптеме алған еді мама. Бір қарашай іше яшайтан еді қасымызда Роза деп аты. Қайдар қол соғатан еді соғаше. Соға мама сөйлесіп, сол замандарда сабын берсе де бір кон неге санап оны. Қиын замандар аше. Науын барады, нау үйренікті нау деп сөйтеді со қысқай қылмама. Неге оны, ана қарттегімді нау ғым деп сұрайды, токын қобыз сұрамайды дейді. Сонан амен қобызды аламанда, о қобызды мама бізде зетлі ауыжы ба деп бір ару қобыз соқытан қысқай қылы бар еді ауылымызды шабаз ауында. Сонан сатфаған еді мама, аше. Сонан мен соны орлайманда үйдің артына барып, мұны рысқының сөйліп ондай көремен созатылады. Анда үйдің артына бараманда тартаман. Тартама сілекейімді шығырып, неден өзімге алғыз ашы керлап, ішімден бұзатылар шығараман ұшып. Сонан батында, о, мама, анау мен қозымды алып сындыр ятыр, деп язық. Аптем о, қағыр ұжы язық, ятқа ерен етлі болсын. Ясылай етті, 40 ясына толмай. Сол, балам, о да үйренісін сағаға аман қобызды не деп мама язық, әше. Анау елап кереді, мен ұрлап сөріні сон, өзім тартып үйренім мені сон. Мама бір ерларды ерлап, алдын қырдан түсетанеді звеноводлар нелер, бұрынғы халқ ерларды ерлап түсілер, соны мама маға айтып, мама ерлап язық мама. Үйсетіп үйренім мен. Сон школға бардым. Школға барған заманда первый классқа. О заманда да қол соғып, неміз сүйтіп кетеді ән еді переменімізді. Ені сүйтіп,
көтірі о заманда бек бет қарайтарелер қоғызға да неге де бек көтірі о заманда ту дәжі мүні сөйлігі замандарда мүні бір-екі бір, может быть, соңы бір 10 еллар нелер что-то басқа оңар ерламан той озғарып ерлауыма қайтып озғарма бөлек өзінің несін адетін сақлама керек дегім. Біз соны сөйлі бермесек, келетірған, өсіп келетірған адамын аңлақту, қовызды дәкенді білікту, нызатынсы дәкенді білікту. Фатима, амыне тартулар ақында айтқанда, Ноғайдың бұрыннан алып келген ярасықлы тартулары, қадаудың неші бір түрлісі, ұзын ойын, төгөре, көшемеке, айлақ көп, со тартуларды әлбетте сізде тартасыз, соларды кімнен естігесізді, қайсы қовышшылардан сіз көрім алғасызды, бірінші кере сол міне бармақларыңыздан со тартуларды қашан тартып басыласызды? Ноғай тартуларды мен кішке балалай тартқаман. О заманда йоқ еді басқа, например, шеркеш, қайым қарашайдан ау тартылады, анау тартылады. Өзің ноғайың баратан еді ар заманда да. И той болай тұрса, ар бір несіне кеншек шығарай тұрған ноғай саз бір түрлі ерланады. Қыдыртсаң кеншекті басқа, үйгі күрістестірсаң басқа саз. Көтіл затына да ар біріне нелер бар еді. Со ару затлар бізді сөйле болмайды. Енді со үйрем қиланады кім. Аңлайсың ба? Тартуларды қай заман ескерді? Тартуларды ескемен мен бізде Шавазауында Пішнатова Залымхан деп айтылған қовшы бар еді. Сонадан да ескемен, ана сон Жинатқан Жимакулова, сонадан да ескемен кішке балалай. Аши деп үйретіп ору үйретке ек мені деп просто тұлайсың та. Со заматында мынаның баладың құлағы бек сақ. Ару естеді деп, абсолютный слух деп орысша айтсаң. Сөйтіп алатан бала заманың сөз апаминайтса ару есіңде қалады көтір затта. Фатима, міне, ясыңыз еткенде, әлбетте, яшау елін сайлағанда, сіз өзіңіздің яшау елыңыз етіп, сосы міне сазды, саз дүниесін, өнершілік дүниесін қовыз тартуды сайладыңыз. Әлбетте, үйдегілер о заманларда да әлемет етіп қарамайтан бұрылдыр онды сайлауға. Не десең, қовыз тартқанлар, ноғаларда болғанлар, көпте болғанлар, ама оны кеспе етіп алып, сау яшауын қовызға байламаға сүйгенер аз еділер. А сізде, әйелде, атаңыз, анаңыз, дәнде, юқларыңыз, қатиолықтылар сосының мұрадыңызды. Менің мамам вообще бек ерламады сүйетен еді язық деп өзі қовыз тартпаса да родной менің тетям қадияр қовшы болған. Аше о бек ару тартқан сорадан алдына беріп сөз таки адамға қайтып айтаймеса. Көше бор бір-біріңнен қардаш тұқымыңнан сондай қан тартады. Аше сіз үшін айттыңыз өнерін. И сонан соң мамаға айтаман, мені интернатқа кет, интернатқа кетпесің, мен оқытыма деймін. Өзім әрі оқытаным школда, 5-ті класты еркін халқа барып басыладық. Қайтып те барғамыз кім? Яяу баратаным сонда. Мен Шавазауының на шетінен, тоқтам Алақауының ана шетіне баратаным школға ше. Баратаным, и сонда да переменде неде тартып, папени учительница, көтірі мені алдыға салып, ерлағында тетаным мен. Мама айтқаннан соң мама үйкен әптемді тағы да интернатқа кетіп салады. Ана там бүтіні қой оқытта ұнамады. Мен мама мен әкетші деймін қарата. Мен әкетті мама. Бізде 8 бала болатанык. О заманда алатан еділер. Көп әйелі болған балаларды алатан еділер. Атасы анасы болмаған балаларды алатан еді. Сондай заманында. Сонда да білділер мен қобыз тартатанымды. Ансамбл құрылды сонда. Көт түрі заманда да бірінші орынлар алып тұратанек. Бізім ансамбль, национальный школа-интернат ғорода Черкеска. Ені сонда мен оқығаман, и бек сүйіне мен мама сонда мен әкет сағанына, оқуды, конечно, мен второй планға тасыладым, ені со яман балатта, бала заманыңда білесі мен. Қовызға бет бердім, онда да пашерет етіп бізді денгізге әкететтен әділер, язы сайын қара денгізге. Аше ару оқығанларды, ару неткенлерді, балаларды, талантливый балаларды нерді әкете танеділер мала. Бек разыман со интернатқа мен көп затты онда үрінгімен мен, бек көп затты. Онда Эсамбаев кемесі, Пахмутова кемесі, онда кемеген композиторлар басқа жоқ көтір. Ар заманда да Абаза Ережева Зули, о бір қовышы, который Российской Федерации. Заслуженная артистка Российской Федерации, именно музыкант Ережева Зули. Соны шақырып интернатқа.
ар заманда вот бір күртті выбирать етіп директорымыз шеркеші еді. Директриса Гашынағы Дүлейіна Латокова. Бегару директриса, көтірі сөлі көдерді оны үйреткенді. Кәдеш абаңнан тұлсаң, абаң берет са первый неді көтір заттырда. Нунау да бек көп бізді ямын салып бізді сөйтіп қаран. Со балаларында етіп бізді. Грозныйда интернат Гарянок бар еді. Құры қызлар. Яс бала жоқ. О заманда да сонда басқа вот республика другая. И адамларда басқа затларда интернатларды көресің бе? Құры қызлар. Ені сонда да барып, сорма дружит етіп, переписка етіп, қовызбан обмениваться етіп. В общем, ауыз түйіс етіп тұрады. Интернатқа бек разыман. Со интернаттан мен 8-ші класстан әйеліміз үйкен деп барып неге түстім музыкальный училище. Түсіп оқымай. Со интернатта айтылған неммен художественный руководитель, директор ансамбля эстрадного Эльбрус Джигутанов Магомед Аминович мені келіп, тағы да бір айтақ ерімді айтайым. Городской дом культура номер один города Черкеска интернатта хореограф болып еткен Шевхужев мені алып келіп үйіме. Біз науына кетік та ансамбль құрыятырмыз ғорытта. Мама, бер әліқті ма, мен о 8 класты құтылған кішкей интернатты оқығанда тартқар. Енді сөйлі қати верік пе, мен о балады 15 ясына толы маған балады деп. Мен отвечат ете, мен директорды қолыға лайық көтірді. Сөйтіп алып келді мен сонда. Сонан естіп, Джигутанов Магомед Аминович, мені даже бетіме білмейтін қарата, мен директор есіме тұрман. Я вашу япошечку заберу, дейді майды. Какую, дейді? Ну, вашу вот эту музыкант шикарно играет, мен білемен, өзіме шақырақпан. Сіз отказ италяқтусыз, потому что бір единственный эстрадный ансамбль в областном центре Эльбрус, мне все на встречу пойдут. Я все равно ее заберу. И вот она стоит, мына қасымда, дейді она ойтады. Науғыр, ну это что, құшақылап күшке мен, бойым күшке еді вообще. Сөйтіп мені шақырдылар, сразу мы краевой филармонияда, 15 жасымда маған дәлі удостоверение артистки, құлық етіп басладым краевой филармониядан. Онда айтылған хореограф Дзиба, негеде, абасы Ережева, қол соғады, а ұлы Георгий Дзиба, бізде ойындар салмаға кейін, сол ойындар салып, мен тартып, енді сөйтіп яшауым кеткен, артыма келіп түсалмадым, потому что ермей танеділер. Ана сон Мамедов келді, онан та басқа Темиров келді, о көт түрісіне тілеп алып, тілеп алып, то кетемен балалар кішкей байға барға манта ұжы балалар бар. Фатима, әлбетте, ноғайда сөз бар тең-теңімен деп, сіз оқуыңызды бітіргенде, өзіңізге ян қосақ сайлағанда, о да біздің республикамыздың белгілі адемі, белгілі саз дүниясында белгілі адемге ян қосағыңызды сайладыңыз, бірге бас қостыңыз, сол жылдар ақында айтсаңыз екен, қайт танысқасызды, қайтып сізді сондай сайлауыңызды үйдегілер, баяғы үйдегілер әйеліңіз елоқтады. Қосағымды сол құлықта растым. Қайдияру ауазы, қайдияру ерлар, орысша ерласа көтерді ауазы, даже нау қарашай деп айтақтың. Без акцента қайдияру тембр голосы очень красивый. Сонымен растып, соны яшадым, ашы 12 ел. Ердік бірге көтер ерде. Сочиға кегеміз, и концерт Парк Ривера баранында. Сонда кеген Кобзон Ерші. Сонда кеген композитор и Ян Френкель, Сауэдо заманда, 1978 жылда. Сонда концерт береміз, менім зажигательный кавказский джигитовка не деп тартаман, ана сон поет Халид Хатуев аше деп айтады. Өзінің нациясын қараша ерлар ерлап, ана сон эстрадный. Со заманында Кобзон келіп, мен де тұрама Янфе, наун сорау беріп басыларларына. У тебя золотой голос России деп, ені сон менің байым айтылған беріп. Мен сөйтіп ойланаман. Потому что это 78 жылда процесс. Сөйлі өзілі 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 өз
я шел сундай вон. Алдын действительно на уколеп мен эркегім ондай не туеді. Икон сүріп не ті білге ол. Сонышын деп, ялғандай ол бачкейінде язық деп поправлят етіп не тіп. Да, вот, герлаймыз ашын сейті біз вот наша работа такая не тіп. Бізім ісіміз сондай деп анарға. Нар несін алып, фамилиясын несін алып. Язып болған аше. Йыллап, айлап, қайдам қыдырып, ер-ерде болған шақларыңызда болған соту ма? Сода ең қызықлы шақларыңыз бұры дешауыңызда? Бек қызықлы әлемет, потому что мен сай айтайым, анам, бек разыман анама, қайнанама, бір баладан ауалса, бір баладан ауалса, артыма да қарамай, конечно, қайтып үйреуім сағынып, балларымды көргім келет әнеді. Кішки сөйлеп баслағанда екінші қызды вообще кетіп алты айдан соң кейін мен танымайды вообще аше. Енді соны папа язық бар балам бар областной центрге дейін адамлар келген көтере. О заманда бек үлкен ответственность болатын дейді көтересті өзінің ісіне несіне нете жауап беретін еділер не кетпеген неткенін қайым нетпе аз сөйле. Со йыллар сағынасыз ба? Бек сағынамын әлемет. Көтір үшін айттың, прямо жүрегіме кіргенде болып айттың. Бек ару замандар еді. Во-первых, бірінші кере айтсаң, бірінші ле айтқым келеді. Украинада көтірі, наверное, бір йылымда кеткен Украина бармай. Не Луцк, Ровно, қайым бірем, Киев, Винница, Житомир, Запорожье, которые эти пасасан, балларым девал карте не те танедлер, сызып-сызып, мама вот там была, да вообще не сала танедлер вообще. Бумаг ярым гаяк, ар ярде де өзүнүн несі бар, культурасы бар. Сонышын созатларды ыслап білмей керек. Біз сөйле айтпасак, кім айтақты білмеймін. Үйрен бек қиылана түсілу қыз болатан затларға. Сіз көп еллардың бойында бізім республикамызда о заманда, облас заманда да оған ол икон ансамбль көп мүлетілі бізім еріміздің, ертіміздің көп мүлетілі халқларының бейулерінің салатаған ансамбль Эльбруста тартып кегес қоғыз тартқа. Со елларды ескере, еске алатан ала келіп, мүне мүлет сонсандай мұнуғай маданиятына қайды есперлеттен еді. Мүне маданиятқа, сазға, ерға, бүйуге дендей, оның манесіға дейді халқыларға. Алимат, о заманда бек келетен еділер маданиятқа адамлар, бек көп келетен еділер, тартылатан еділер, көтересі кегіп, біреу ойнағысы келетен еді, біреу ерлағысы келетен еді, біреу не айтқылары келетен еді, ятлаулар ғайын білейм. Көтер бек, ассо бір маданияттан басқа бір затта еуетті алдын. Может, со болыр, может, білмеймен, или біз, мұны абезек салады қара шайтанец, оны тартпа керек. Ноғаша көшемеке, оны тартпа керек. Шеркеші үч, оны тартпай керек. Үч кеш, әдеге еске, оны тартпай керек. Енді со затларды көтері саулай, ма басынан со интернат берген. Интернатқа бек разыман. Бек разыман аше. Ну, ардайымда сіз көп мүлетлі ансамбльлерді, көп мүлетлі коллективлерді құлығы түкесіз. Еңіледі ме со заманларда мүлетлер ара бір тілік таппа, достылық, қайдам, елдасылық деген изатлар? Көтірі әлемет болып бізді кесек, көтірерді де қолымызды деп ашып, сылап, құшақлап, қайды мына бір-бірлі адамлар бек ару нете танеділер, қайтып айтайым мен. Келісі тән еділер бек, сүйі тән еділер бек, нау ноғай, нау қарашай, нау шеркеш деп айтылмай тән еді. Единсіні Кавказ, все, мелодия Кавказа. Енді сөйтіп айтылып көтірі, біргелей тұрғамыз көтірі. Енді созатларды сөйлі көрмей мен үйрен бек қилан адалимат. Мен мені бір концерт болса қарашайлар ор барады. Ноғайша болса үйтіп болмай керек туғым. Бізім құлықта ондай зат болмай керек туғы. Бізім құлықта бірлік. Көтір жатта да бірлік керек, но бізім ұлықта көтірі озат бек кереклі. Талантливый адамлар, ор басқа адамларғым. Ордың ойда басқа болады, олардың білімлерді көзғарауларда басқа болады. Орда көтір жатта басқа. Аллаху тала берген, ішінен алып берген зат, ета оннан күшілі зат йоқ. Фатима, әлбетте біз көп хабарластық, қызықлы хабарларды айтасыз. Соның ішінде бізім телеқараушыларымызға әлбетте бірінші шерепте сіздің тартуларыңыз керек бор. Соның себеп мен сізге тілеймін сөйлемін яныңызда қобызыңызды алып, бізге бізім бүгінгі телеқараушыларымызға тартулардың бірісін естірмеге.
Фатима, мына алимет аңды кайдан чыккан зат аңынан автаргымды? На аңды, на аңман ерлайды Утемисов Магомед. Аңы ноғайту, ноғай аңту. Сөздер ноғай шеткендер, ну, сау осын арару. Фатима, мне элбетте біз сіздің яшау жолыңызды ақында айттық, мне қайтып құлық өткеніңізді, балалыңызды еске алдық. Сөйлеуіз заманда не затпан карлисті, мне бүгінгі күнде әйеліңізді, яшауыңыз қалайды? Әйелім әлемет үш қызды өстірдім, оқыттым, адам еттім. Орын балалары, бес внугым бар. Сөйлеуді балаларыман карлимен, школда ансамблім бар, Черкесия. Сорға қоғыз тартаман, ерлаған адамлаға да аккомпанировать мен тартаман. Өнермен, саз өнермен байланысылы, аңыларман байланысылы, тартуларман байланысылы оған яшауыңызға өкінген шақларыңыз оған? Көтір өкінмеймін. Мен басқа яшауды өзімді білмеймін, басқа құлықтық істіқалы етегім. Құры өзімін, мұны сөйлі дәжі яңыдан баса десен, со нағылығыма келейм. Бали Ямағат, сонман бізім бұғыңы беруіміз соңына келді. Мен сізден аманласамын, айтқандай көрсеткендей, игі хабарларымыз көп болсынар. Яқшылық баңалыңыз.